Саламатсыздар ма, құрметті халықаралық оқыту курсының ұйымдастырушылары! Мен өзімді таныстырып өтетін болсам, Түркістан облысы, Қызылқұрт ауданы, Қарабастау жалпы білім беретін мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Баратова Асылжан Намазқызы боламын. Мен осы жобаны ұйымдастырушыларға, Білім Тичер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ұжымына, өзімнің кураторым Рамина Нұрғалиқызына және де 7 күн бойы бізге дәріс берген спикерлерімізге өз алғысымды білдіргім келеді. Бұл оқыту курсы маған өте ұнады. Осы оқыту курсында, атап айтатын болсақ, әр күні біз дамыған елдердің озық тәжірибесімен таныстық және де бізге дәріс берген спикерлеріміз өз вебинарларында дәрістерін өте жоғары деңгейде, нақты дәлелдерге сүйене отырып, жанашырлықпен түсіндірген кезде, мен сол елдерге барғандай әсер алдым. Осы оқыту курсы барысында біз өзімізге таныс әдіс тәсілдерді және бізге жаңалық болған жаңа әдіс тәсілдерді ұғып білдік. Соның ішінде кейбір әдіс тәсілдерді біз өз тәжірибемізде қолданып жүрміз және де біз жаңа әдіс тәсілдерді келешекте ой елегімізден өткізіп, зерделей келе, тәжірибемізде қолданамыз деп ойлаймын. Осы оқыту курсы барысында біз осы Қазақстан елінің жас өсіп келе жатқан өскелең ұрпақтың болашағы үшін, олардың 21 ғасыр талабына сәйкес бәсекеге қабілетті тұлғалар қалыптастыру үшін өздерінің еңбегімен, білімімен қызмет жасап жүрген тұлғалармен таныстық, сол тұлғалардан дәріс алдық. Осыған мен өте қуаныштымын. Сіздердің шығармашылық ұжымдарыңызға табыс тілеймін. Менің ұсынысым: осы спикерлермен байланысымыз үзілмесе, келешекте осы спикерлердің вебинарларына қатысып, жаңалықтардан хабардар болып отырсақ деген ұсынысым бар. Сіздерге көп рахмет.